Ал семейде найзағайдың жүйе түсуі салдарынан орман өрті көбейіп тұр. Тек шілде айының өзінде 11 директор келіп, Қаштақ, Пригородный және Талицка орман шаруашылығы зардап шекті. Төтенше жағдай басқармасы мамандарының айтуынша, абырой болғанда жай түскен барлық жерде қызыл жалынның ауданы болмашығына жерді шарпыған. Жалпы өрт қаупі басым маусым басталғаннан бері семей орманы орман қорының резерват жерінде ауданы 3,7 гектар болатын 97 өрт ауыздықталған. Орман дала өрттерін алдын алу шарасында семей төтенше жағдайлар қызметкерлерімен сонымен қатар жергілікті полиция, местная полиция дейді, солардың қызметкерлерімен бірге жұма сайын осы жылдың басынан бастап өрт қауіпті аймақ кезең пожар опасный период дейді ғой. Адамдардың жаппай демалуында рейдтік іс-шаралар өткізіледі және қағаздар таратамыз, хаттамалар таратыламыз. Егер құқық бұзған азаматтар тіркеліп жатса, оларды әкімшілік жауапкершілікке тартылады.